Қайырлы күн, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Алау телеарнасы көкейтесті сұхбат бағдарламасы. Қоғамдағы ең бір өршіп тұрған мәселе отбасындағы ажырасу проблемасы. Отбасы деген мөлдір шыны айнек сияқты, бір рет морт сынса қайтып жалғанбайды. Сол шынына көз қарашығындай сақтап жүргендер қаншама. Студиямыздың бүгінгі қонағы отбасы Help Front кеңсесінің басшысы, сот орындаушылардың өңірлік палатасының төрайымы Басенова Несібелі Зариванна. Студиямызға қош келдіңіз. Сізге бірінші қоятын сұрағымыз. Отбасы Help Front кеңсесі ашылуының мақсаты қандай? Ага, Индира Рахмет, көп-көп шақырғаныңызға. Енді отбасы Help деген жаңа жоба, жақында ғана тұсаукесері есіңізде болса. Бұның мақсаты енді ең басты біздің Қостанай өңіріндегі отбасыларға ажырасуға жол бермеу. Ажырасқан отбасыларды татуластыру мақсатында жасалған жоба. Бұл енді көптен менің ойымда жүрген жоба еді. Оның қазіргі таңда актуалдығы бар деп есептеймін. Себебі өзіңіз естуіңіз бойынша көптеген отбасылары бір кішкентай ғана себеппен ажырасып кеткен жағдайлары бар. Солардың саны көбеюіне байланысты осындай ақыл кеңесшілерім бар, солармен ақылдасып осындай жобаны жасауға қарта қолданып, бүгін енді сімілінде жұмыс жасап жатырмыз. Ажырасу абырой еместігі түсінікті, дегенмен осындай қадамға тайсалмай барудың себеп салдарлы көбіне қандай болып жатады? Енді біздің өзіміздің байында қарапайым қазақтардың, енді мұсылмандардың отбасында көптеген ажырасуға жол бермеу мәселелерін үлкен ата әжелеріміз қолданған. Енді өзіңіз білесіз, бақытты отбасы дегеніміз ол көпшілігімізде көз алдымызда біріншіден енді қайратты әке, мейірімді ана, жадыраған балдардың көзі елестейді, иә, ол бақытты отбасы деген солай болады. Енді шынында бақытты болу үшін көп нәрсе қажет емес. Енді біріншіден ол бір бірін сыйлау, махаббатта өмір сүру, бір біріне құрметпен, сүйіспеншілікпен қарау, сондай енді отбасы болуға тиісті негізінде. Бұрын енді қазіргі таңда мына интернет ресурс бар, неше түрлі жаңағы адамның өмірі жеңілденгенімен қарым қатынасы қиындап кеткен сияқты менің ойымша. Енді адам баласы өмірде бірінші жаңағы дүниеге келгенде, енді яғни ең маңызды базалық танымды отбасынан алады, иә, ата анасы, бауырлары баланың өмірінде үлкен рөл атқарады. Ал енді үйде бала не көрсе ұшқанда соны жасайды, иә, іледі деп айтады енді атам қазақ кезінде. Отбасы негізінде баланың эмоционалдық, рухани құндылықтары бойына сіңіртіп ортасынан енді алып шығады үлкен өмірге келгенде. Енді қазір осының бәрі шамалап жойылып кеткен сияқты деп есептейміз. Соны қайтару үшін енді сіздің сұрағыңызға қалай деп жауап беру болады. Қазір енді отбасының ажырасуы отбасының құрылуынан көбейіп кеткен сияқты. Оның бірінші мәселесі ол көбісіне әйел адам қалай десем екен, көбіне біздің осы сот орындаушының қарамағына келгенде де көбісі жаңағы бірінші себеп ол енді ер адам жұмыс істегісі келмейді дейді, екіншіден ол ішімдікке салынады дейді, үшіншіден жаңағы қол жұмсайды дейді, төртіншіден бала бағысуға, бала қарасуға көмектеспейді дейді. Сондай мәселелер көп, енді айта берсеңіз. Сондықтан осы негізгі мәселесінен бастаймыз әңгімені. Енді келген ол енді әр бала дүниеге келгесін ол толық отбасында өмір сүруге қажет. Толық отбасы деген ол анасы,
әкесі, әжесі, атасы деген енді ол мәселе, енді отбасы деген ол тек қана ата мен әке мен ана емес, басқа да туысқан бауырлармен бірге өмір сүруіне қажет. Жаңағы туысқандар анасының жағынан нағашылар болады, өзінің жаңағы туысқандар болады, соның бәрін тәрбиесін алып, сол ұяда не болады, соны көріп бала өсу керек деп есептейміз. Ал енді оларға қазіргі таңда көбісі енді Қостанай облысының өзінде сот орындаушылардың қарамағында 16 мыңнан аса іс бар. Енді ол бай енді көп сан деп есептейміз, енді өзіңіз ойлап қараңызшы, енді 16 мың ер адам, олардың арасында әйел адамдар да бар, өзінің балдарына уақытында ақшасын төлемей қашқалақтап жүрген адамдардың да саны көп, оның ішінен бәрімен жалпы, бірақ сондай сан бар. Жыл сайынғы статистикаға сүйенсек, некелескен әрбір үшінші жұп жыл толмай ажырасып кетіп жатады. Осындай жағдайлардың алдын алу үшін қандай іс-шаралар ұйымдастырасыздар? Енді отбасы хелп деген енді қазіргі заманауи аты бар, сондай енді негізінде бастапқы осы отбасы терапия деп сондай ой болған. Отбасы терапия деген ол енді ажырасқан отбасы ол ауру деп есептеуге болады, иә, диагнозы бар деп айтуға болады. Сол диагнозынан емдеу үшін бірнеше мамандар атсалысып жұмыс жасайды. Оның ішінде психолог бар, психотерапевт бар, қорғаушылар бар. Енді осы отбасылық жаңа заңда көрсетілген жағдайларды білмейтін болса, оны түсіндіріп айтуға, бұның бәрі ақысыз. Өзіміз жаңағы отбасы хелпқа звондап қоңырау шалған адамдарды шақырып, уақытын белгілеп, осы мамандар жиналып, біз бірге жұмыс жасаймыз. Бүгінгі таңда отбасы хелп фронт кеңсесінің көмек сұрап келген жас отбасылар бар ма? Әрине бар. Бұл қараша айында эфирге анонс бергенбіз, осындай жоба ашылуға дайындалып жатыр деген. Содан бастап 3-4 семья отбасы келіп со жағдайларын айтып келді. Екеуін қарауға тырыстым мен осы отбасы проекті ашылмай тұрған кезде де шақырып өзім сөйлестім. Ал енді қазіргі таңда 2 отбасы бар жазылып қойған. Осы аптаның аяғында біз демалысқа қарсы жинаймыз. Негізінде біздің жаңағы жоба өзі кеңсесі негізінде кәдімгі отбасыдағы үй сияқты болып жасаған. Өзім енді өзімнің проектім бойынша себебі өзіңіз білесіз, енді кеңсе деген ол сот орындаушының кеңсесі болсын, соттың кеңсесі болсын, қорғаушының кеңсесі болсын, ол жерде енді кәдімгідей адамның психологиясына жаңағы шамалы әсер тигізеді. Ал біздің кеңсе, ол негізі отбасы хелптің кеңсесі, ол кәдімгідей үй жағдайында бізге келіп әңгімесін айтып, әңгімесін шешуге тырысатындай қылып жасадық негізінде. Сондықтан сол біз енді аптаның соңында шамалы жұмыстан бәрі қол босаған кезде жинаймыз сол адамдарды. Әр отбасына бөлек уақыт бөлінеді, әр жағдайын қарап шешуге тырысамыз. Енді көмек жан жақтан болады, ол тек қана жаңағы егер отбасын сақтап қалуға мүмкіндік ешқандай болмаған кезде де, ал енді олардың қарым қатынасы кәдімгідей енді басқа көзқарас болу керек. Ренжуді әрғарата қойып, балдарды өздері жаңағы татушылықпен әрғарата өмір сүруіне көмектесуге деген сондай ұсыныс жасаймыз. Жалпы қандай мамандар жұмыс істейді? Қай елдің тәжірибесіне сүйеніп жұмыс жасайсыздар? Әлде өздеріңізге тән методикаларыңыз бар ма? Методика болғанда, бұл жобаның өзінің концепциясы бар. Енді екі немен жұмыс жасайды, екі жолмен жұмыс жасайды. Бірінші жол енді осы Қостанай қалалық сотына келген шағым арыздарды біз психолог арқылы сөйлесіп, сол соттың кеңсесінен шықпай татуластыруға
шара қолданамыз. Оның ішінде біз меморандумға қол қойғанбыз Қостанай қалалық сотымен. Ал енді екінші жол ол тіпті ажырасып кеткен сот орындаушылардың қарамағындағы істер. Вот оның ішінде бір кішкентай ғана себеп болса отбасын қосуға, сол себепті қолдануға тырысамыз. Біз былтырғы жылдары, осы 2016 жылдан бастап осы категориямен айналысамыз, нәпақа өндіру, алимент өндіру туралы. Сол кезденде жалғыз мен емес, менің де әріптестерім сондай жұмыс жасаған, татуластыру жұмысы деген. Ол енді көбісі талапкер болсын, борышкер болсын, сот орындаушы қандай шара қолданатын көбісі білінкіремейді, ал енді біз олар шамалы қорқыныш болады, енді қалай енді 16 жылдай борышкерлердің тізімінде болам ба деген сұрақ туындайды. Мені әкімшілік жауапкершілікке тарта ма, қылмыстық жауапкершілікке тарта ма, ондай шара қолданбау үшін не істеу керек деген сұрақтар болған кезде біз айтамыз, ол үшін сіз татуласыңыз, әйеліңізбен татуласыңыз, балдарыңызды бірге жаңағы біреуіңіз мектепке апарсаңыз, екіншісі балабақшаға апарсын, жаңағы сезондық киімі бар, соны бірге алыңыз деген сондай ұсыныс жасаған кезде, онда сот орындаушыға неменеге біз онда келуіміз керек деген сұрақ туындаған кезде, сонда біз айтамыз, сіз тату қосылмасаңыз бірге балдарыңызды бағыңыз деген ұсыныс жасайды біздің негізгі әріптестерім. Ал енді ондай біздің статистикамыз бар, енді жылда ол статистика көтеріледі. Бір сот орындаушы екі отбасын қосса, екіншісі үш басын қосады, сөйтіп деген біз өзіміздің қарамағымыздағы істерді азайтуға тырысамыз. Басқа да категория көп қой, бізде соларға көбірек көңіл аудару деген сияқты. Бірақ енді алимент өндіру туралы істер ол негізгі бәріміздің жаға көкірегімізді тесіп жүрген мәселе. Бұл енді отбасы хелптің пайдасы ондай істерге де көп тиеді деп есептейміз, енді солай жобалаймыз. Енді ісіміз жаңа жүріп кеткен кезде ең енді алимент деген ол осы негізгі проблема туындау осы алименттен басталады. Енді ол ер азамат болсын, әйел азамат болсын, ол сотқа шағымданбай тұрған кезде отбасын асырамаған, ол ажырасып кеткеннен кейін, соттасқаннан кейін оның шамалы қиындау болады да орындау. Сонда енді көптеген маманда жұмыс жасайды. Қазір біріншіден осы қалалық сотпен меморандум құрылды, екіншіден осы психолог жаңағы бізде орталығы бар, психология орталығы, солармен меморандумға қол қойылды. Ал енді бара-бара осы келген қалай кейіпкерлер деп айтуға бола ма, кейіпкерлеріміз келген кезде басқа қандай оларға көмек керек болады осы проект жобаның өзінен, сол көмектің бәрін көрсетуге тырысамыз. Оны негізі егер жұмыс жоқ қиын болса, жұмысқа тұрғызуға, онымен біздің мына өзіміздің жергілікті әкімшілігіміз көптеген көмек көрсетеміз деп бізге жаңағы партнер ретінде жаңа сөзін айтып кетті біздің проект ашылған кезде. Ал жалпы отбасындағы ажырасу, отбасындағы билікке де байланысты. Сіздің ойыңызша елімізде матриархат па, әлде патриархат па, қазақ отбасын кім басқарады? Ол енді мен қазір жалпы өзімнің пікірімді айтайын, себебі матриархат, патриархат ол әр отбасында өзі белгіленетін сияқты менің ойымша. Өзім жаңа қазақ елі отбасында тәрбиеленгендік, менің айтатыным әйел адам ол ер адамнан бір табан төмендеу болуға тиісті. Қандай ол жаңағы жұмысы, қандай тәжірибесі, жаңағы білімі он жерден жоғары болса да, ол үйге келгенде ол шамалы бір төмендеу болуға тиісті. Ал енді балаға тәрбие берген кезде ол көбінесе әр отбасының бақытты болуы, әр отбасының жаңағы жақсы жағдайда өмір сүруі, ол көбінесе енді әйел адамға байланысты деп айтады ғой. Бірақ ер адамда енді қолынан келген іс шараларды қолдап енді
қазіргі таңда көп деген интернет желісінде де жаңағы коучтардың темасын тыңдасаңыз, қандай енді бұрын бізде деген енді кітап газетте жазған мен интернет болған жоқ, бірақ біздің аталарымыз білмеймін көз қарасымен де бізді тәрбиелеген сияқты, иә сол тәрбие енді әйел адамдар ең басты өзін жоғары көрсетпеу керек. Айтып кетуі бір мәселе бар, әйел адам енді біріншіден ол деген отбасын ең бірінші қорғайтын адам сол әйел адам. Енді бала дүниеге келгеннен бастап оның жаңа қалай айтады, 9 ай құрсағында ұстайды, оны сосын жаңағы 24 сағат бойы оны емізеді, оны ары қарата өседі, оны шамалы енді бала мен ананың байланысы өте тығызда енді әкеге қарағанда. Бірақ негізі ер адамдарда соны жаңағы енді тек қана әйел адамның мойнына іліп қоймай, ол мәселелердің бәрі өзі де жаңағы талаптану керек деп есептеймін. Бірақ әйел адамдар қазіргі таңда енді көбісі жаңағы мен өзім жаңағы қаржыландыра аламын, мен өз өзімді жаңағы қазір әйел адамдар үйді де сала алады, машинаны да айдай алады, баланы да баға алады, той домалақтың бәрін жасай алады. Бірақ ер адам шамалы төмендеу түсіп кеткен сияқты, бірақ бәрі емес, енді жалпы сондай мәселелер бар. Осы біздің қарамамызға келген әйелдер айтады, мен өзім істеймін, бәрі маған ештеңе керек емес деп. Олай істеуге болмайды, олай айтуға болмайды. Әйел адам қазіргі мына рыночный кезде енді өмірдің дамуына байланысты қаражат көп керек шығар деп есептеймін, бірақ енді отбасына келгенде шамалы сол енді ақылдықпен ортаға салып ақыл кеңесімен бірге өздерінің отбасын ары қарата алып кетуге шара қолдану керек деп есептеймін. Карантин уақытында тұрмыстық зорлық-зомбылық, жұмыссыздық көп байқалды. Осындай жағдайларда қалай көмектесесіздер? Негізінде осы Қостанай өңірі ең соңғы шығар, я осы карантинға енген. Біз енді былтыр жеке сот орындаушылары көптеген көмек шарасын қолданғанбыз. Ол біріншіден мемлекеттің берген 42.500 теңге көмегі, сол көмекті уақытында алу үшін енді сол облыс бойынша көптеген борышкерлердің шотын тыйымын босаттық, тыйым салғаннан босаттық. Ал енді көбісі сұрайды, карантин кезінде жаңағы ажырасқандардың саны көбейді ме, азайды ма деген сияқты. Орташа деп айтуға болады. Енді жалпы негізі көбейіп бара жатыр, ол енді карантинға байланысты ма, әлде басқа себептерге байланысты ма, ешқандай саны өзгерген жоқ. Былтырғыдай динамикасы орташа, енді былтыр 15 мыңға жоқ іс болса, биыл 16 мыңға асып бара жатыр. Енді жылымыз басталды, екі айымыз бітіп келе жатыр, сонда да бұның саны азаю емес. Енді карантиннің кезінде біз деген өзіміз сот орындаушылар, көбісі менің әріптестеріміз біздің жасаған шараларымызды, іс әрекеттерімізді қолдап көптеген көп балалы отбасыларына көмек жасадық. Енді оразаның кезінде біз жылда қайырымдылық қор жасайтынбыз, ауызашар деген сияқты. Оны бірақ енді карантинға байланысты болмағасын, біз өзіміз бір 20 шақты отбасына көмек көрсеттік. Жалпы енді бұл істердің жаңағы саны көбейген сайын сот орындаушыларда енді түсіністікпен қарайды істерге. Борышкерлердің көбісі қазіргі таңда жұмыс жасамайды. Енді жұмыс деген қазір көптеген себептермен азайып бара жатыр. Ары қарата көреміз. Енді қазір жеңілдету болып жатыр, мүмкін жұмыс орны табылып біздің борышкерлеріміз жұмысқа тұрып өз балдарын уақытында қаржыландырады деп үміттенеміз. Еліміздің отбасылық саясаты бағытындағы жұмыстарға қандай өзгерістер енгізу қажет сіздің ойыңызша?
Мен ойымша енді мен осы праймерізге қатысқан кезде де сол мәселені көтергенмін, бірақ көбісі келіспеген сияқты ол. Қазіргі таңда сот органына арыз беріп ажырасу үшін айыппұлдың саны, жаңа государственная пошлина дейді ғой, бас аяғы 2600 теңге. Ол кішкентай ғана ақша, сондықтан соның саны көбейтсе, мүмкін ол да бір ажырасуға тыйым салу себептің біреуі болады ма деген ой бар сондай. Ал енді жалпы біздің елімізде отбасы құндылығы төмендеп кетті, отбасы институтын дамыту үшін енді бір жалпы бір үлкен жиын жасап көмектесу керек сияқты. Көптеген заңдарға өзгертуге енгізу керек сияқты. Бірақ мен жалғыз өзім оны істей алмаймын. Мен де өзіңіз ойлап қараңыз. Енді осы отбасы хелптің жобасы сол Қазақстанның отбасылар институтын дамытуының бір себебі. Бір кішкентай болса да, енді кішкентай осы Қостанай өңірінде, енді мен бір үлкен үміттенемін, келесі бір екі айда егер бір 10-15 отбасының 2-3-10 сақтап қалғанның өзінде, ол бір үлкен мәртебе болады біз үшін. Сондықтан егер бұл жоба әрғарата дамып, біздің қортындымыз жақсы болса, бұл бұндай жоба бүткіл Қазақстанға басқа өңірлерге енгізуге болатын сияқты. Егер осылай кішкентай-кішкентай жаңағы жолмен осы жеке әр маман өзінің қолынан келген іс-шараларды қолдап, осында комплексіне жұмыс жасаса, мүмкін Қазақстан отбасыларын сақтап қалуға болады деп есептеймін. Ал енді негізгі отбасының құндылығын мектептен бастап, мектеп жаңағы несінен бастап балдарға енгізу керек сияқты. Енді студенттер бар, ол біздің мына жобаның бойынша концепциясында бар. Енді студенттерге ақыл кеңес айту, бір семинар өткізу, мектепте қандай отбасы негізі қандай болуға тиісті. Қазіргі таңда бізде көптеген жаңағы видеоролик, кинолар былай көп түсірілмейтін сияқты. Енді неге байланысты екенін білмеймін, бірақ осы отбасы құндылығын әрі қарата дамыту керек. Жалпы әр адам өзінің енді мемлекет отбасынан басталады дейді. Ал енді әр адам өзінің отбасынан келгенде, осы менің отбасым, осы мемлекеттің ең жаңағы үлгілі отбасы болсыншы деген оймен келу керек сияқты. Несібел Зәрібановна, танымды ақпарат бергеніңіз үшін көп-көп рахметімізді айтамыз. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Қазақ отбасында ажырасу болмасын. Құрметті көрермендер, біздің студиямыздың қонағы болған отбасы Хелп Фронт кеңсесінің басшысы, сот орындаушыларының өңірлік палатасының төрайымы Басенова Несібелі Зәрібановна. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.